Құрметті көрермен, бас ақпараттық арна тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда мен Қасымхан Талғатұлы. Алаяқтық және есірткімен күрес күшейеді. Бизнеске айналған қылмыстың тамырына балта шабу көзделіп отыр. Мемлекет басшысы синтетикалық зат өндіретін орындарды түбегейлі жою үшін батыл шаралар қабылдауды міндеттеді. Президент бүгін Ішкі істер министрлігінің кеңейтілген халқа мәжілісін өткізді. Жиында Қасым-Жомарт Тоқаев жиілеп кеткен көлік апатына да тоқталды. Жыл сайын ірі елді мекендердің халқынан айырылып жатырмыз деп апаттың себебіне үңілді. Осы тұстан Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Азаматтар басына іс түскенде полицияға жүгінеді, арызданады, бірақ сол шағымдары шаң басып жатады. Не керек, құқық қорғау жүйесі бұл міндетті тиісті деңгейде атқара алмай отыр. Мемлекет басшысы алдымен осы мәселені реттеуді міндеттеді. Люди годами обивают пороги различных инстанций. Азаматтар жылдар бойы талай мекеменің табалдырғын тоздырып, нақты жауап таппай шындыққа қол жеткізе алмай жүр. Сондықтан менің тапсырмам бойынша құқық қорғау жүйесін реформалау жөніндегі комиссия қылмыстық және қылмыстық процестік заңнаманы жетілдіру туралы заң жобасын әзірледі. Бұл құжат тергеушілердің және анықтаушылардың жұмысын жеңілдету үшін керек. Елде соңғы 3 жылда көлік апаты көбейді. 9%-ға өскен. Салдарынан 6,5 мың азамат қаза тауып, 55 мыңнан астамы жарақат алды. Мәселен, жаяу жүргіншілердің кінәсінен тек биылдың өзінде 164 жол көлік оқиғасы болған. По сути, мы ежегодно теряем крупные населенные пункты. Шын мәнінде біз жыл сайын ірі елді мекендердің халқынан айырылып отырмыз. Бұл еліміз үшін нағыз қасірет. Біз адамдардың өмірі мен денсаулығы ең басты құндылық екенін үнемі айтамыз. Сондықтан жағдайды түзеу үшін жүйелі шаралар қабылдау керек. Апаттардың көптігі жол қауіпсіздігі деңгейінің автомобильдер санының өсіміне сай келмейтінін көрсетеді. Бұл жол инфрақұрылымына да оның қауіпсіздігіне жауап беретін қызметкерлердің жұмысын ұйымдастыруға да қатысты. Полиция қызметкері азаматты қорлайтын емес, қорғайтын тұлға болуға тиіс. Өкінішке қарай, тәртіп сақшыларының қорғансыз адамдарды қорлаған көз көріп, құлақ естіген. Енді мұндай бассыздыққа жол берілмейді. Мемлекет басшысы қатаң ескертті. Тәртіп бұзушылармен заң аясында сөйлесу қажет. Адамды азаптауға, қинауға тыйым салынған тергеу тәсілдерін қолдануға мүлдем жол берілмейді. Әр бір тәртіп сақшысы оны жете түсінуге тиіс. Күнделікті жұмыста осы талаптар сақталса, азаматтардың полицияға деген сенімі артады. Әрине, қоғам тарапынан да құрмет болу керек. Тәртіп сақшысының заңды талабына бағынбау, оған қоған лоқы көрсету, тіпті күш қолдану дұрыс емес. Осында әрекеттерді доғару керек. Есірткімен күрес күшейеді. Жастарды бұзатын бір фактор болса, осы нашақорлық. Тіпті бұл мемлекеттің қауіпсіздігіне қатер төндіретін мәселе. Сондықтан ел аумағында синтетикалық есірткі өндіретін орындарды түбегейлі жою үшін батыл шаралар қабылданады. Алқа мәжілісінде алаяқтық айтылды. Ұзаққа бармайық, жақында туристік компания бір топ азаматты алдап, оларды қажылыққа жіберген, сөйтіп кінәсіз адамдарды Сауд Арабиясының полициясы қамаған. Мемлекет басшысы азаматтарымызға дереу көмек көрсетуге пәрмен берді. Ал кінәлілер жауапқа тартылады. Осындай алаяқ компанияның заңға қайшы әрекеті азаматтарымыздың денсаулығына, олардың моральдық жағдайына және жалпы еліміздің беделіне үлкен нұқсан келтіріп отыр. Бұл жерде әрине адамдардың құқықтық сауатсыздығы да бар. Енді мемлекетіміз, яғни Сыртқы істер министрлігі оларға барынша көмектесу қажет. Ал Ішкі істер министрлігі алаяқ компанияның басшылығын, қызметкерлерін заңға сәйкес жауапқа тартуға тиіс. Әділетті қоғам құрамыз десек, дәл осындай өзекті мәселелерді шешуіміз керек. Соңғы 3 жылда полицияда біраз өзгеріс болды. Бірнеше рет жалақы өсті, тұрғын үй үшін берілетін ақыны алатын тәртіп сақшылары көбейді. Мемлекет басшысы ішкі істер органдарына қолдау көрсетіле береді деді. Жұмыс жеңіл емес. Тұтас елдің тыныштығын қору осы азаматтардың мойнында. Тәртіп сақшыларының қызметі оңай емес, бұл белгілі. Күні-түні жұмыс істейтін кездер жиі болады. Қауіп-қатерде бар. Тәулік бойы, яғни 24 сағат бойы сақадай сай болу үшін ерекше қажыр қайрат пен төзімділік қажет. Себебі қиын жағдайға тап болған жандар ең алдымен
полициядан көмек күтеді. Офицерлердің арасында кәсіби білікті антына адал азаматтар көп. Сондай қызметкерлер өзгелерге, әсіресе жастарға үлгі өнеге көрсетуде. Осында үздік қызметкерлерді қолдау қажет. Бұдан былай полиция басшылары университеттер мен мектептерге барат, заңдарды жастарға түсіндіреді. Заң бұзудың салдарын көрсетеді. Мемлекет басшысының бүгін берген тағы бір тапсырмасы осы. Әйтпесе кейбір жастар заңды білмейді, ал бұл жауапкершіліктен босатпайды. Құқықтық сауатсыздықтың салдары ауыр болуы мүмкін. Қорған Қонысбайұлы, Артур Гарышников, Құнанбай Қалдыбек, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Ал келер жылдан бастап елде жеке баста куәландыратын құжат беру кезінде міндетті дактилоскопиялық тіркеу қолданылады. Бұл азаматтарға уақыт үнемдеп құжаттарын өз бетінше рәсімдеуге мүмкіндік береді. Жаңа жоба бүгін мемлекет басшысына таныстырылды. Құрылғының ең басты ерекшелігі суретке түсірген кезде адамның бет бейнесін таниды. Бұл заңсыз құжат рәсімдеу фактілерін болдырмайды. Сондай-ақ деректер қорына саусақ ізі енгізіледі. Азамат келесі рет өтінім жасағанда оның кім екені саусақ ізі арқылы анық талады. Абай облысындағы төтенше жағдай кезінде ерлік көрсетіп, әскери және қызметтік борышын атқаруда жанқиярлық танытқан азаматтар марапатталды. Мемлекет басшысының жарлығымен 22 адамға 2-ші және 3-ші дәрежелі айбын ордені, ерлік үшін, жауынгерлік ерлік үшін және ерен еңбек үшін медальдары берілді. Мемлекет басшысы Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Шымкент қалалық опера және балет театрының директоры Майра Мұхамедқызын қабылдады. Кездесу барысында елдегі опера өнері мен мәдениетті дамыту жайы талқыланды. Президентке Шымкентке қалалық опера және балет театрының жаңа ғимаратын салу жоспары баяндалды. Мемлекет басшысы жас таланттарды дайындау, театр репертуарын шетелдік және ұлттық қойылымдармен жаңарту маңызды екенін атап өтті. Бұл ретте Майра Мұхамедқызының мәдениет саласының дамуына зор үлес қосып келе жатқанын айтып, опера әншісіне шығармашылық табыс тіледі. Қабылдаудағы басты менің мақсатым мынау оңтүстік Шымкент қаласына керемет бір ғаламат былай айтқанда опера театры салу туралы архитекторлық жұмыстар, мысалы қазіргі біздің жастарымызға қолдау болса, сол жастардың мынау талантты жастардың өте көп екенін, сондықтан да біздің Шымкенттің айналасында 5 облыс бар. Келешекте сондай үлкен мегаполис қаласына әдемі тарихта қалатын, ғасырда қалатын театр салынса екен деп өз ойымды, өз көргенімді, біраз өзімнің тәжірибемменен жоспарларымды айттым. Елде 8-ші сайланған парламенттің 1-ші сессиясы аяқталды. Енді депутаттар жазғы демалысқа шығады. Халықпен де кездесіп, сайлаушылардың талап тілегін тыңдайды. Ал бүгінге дейін атқарылған жұмыстар қос палатаның бірлескен отырысында қорытындыланды. Мерей Мұратханқызы толықтырады. Бұл сессиядағы қос палатаның 3-ші бірлескен отырысы. Жалпы бүгінге дейін депутаттар 120-дан астам мәселе қараған. 82 заң жобасы бойынша 25-і мақұлданып, оның 13-іне президент қол қойды. Жалпы ерекше атап өтерлігі, бұл заң жобаларының көбіне депутаттардың өздері бастамашы болған. Осы 8-ші сайланымда мәжілісте жасы 35-ке толмаған 13 депутат бар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар да заң шығару ісіне белсенді араласып келеді. Таяуда инклюзивті парламент депутаттық тобы өз міндетіне кіріседі. Оны Ерлан Әбдеев басқарады. Мен 3 депутатты запрос жасап көрдім. Барлығы мүгедектік бар адамдардың тақырыбы бойынша жауаптарына біз қанағаттанамыз, бірақ ойдағыдай емес. Көбінесе жаңағындай өздерінің отписка дейді ғой, жаңағы сырғытпа жауаптарымен жауап беріп жатыр. Я, қос палата депутаттары мемлекеттік органдарға 306 депутаттық сауал жолдады. Оның 250-ден астамы мәжілісмендерге тиесілі. Алайда жауаптың сапасына көңілі толғандар көп емес. Біз депутаттық сауалдарға халықты толғандыратын өзекті мәселелер көтеріп, сайлаушылардың тілегі мен аманатын жеткіземіз.
Өкінішке қарайым, бізге толық жауаптың орнына жалпылама, сырғытпа жауаптар жиі келеді. Егер бұл жағдай жалғаса берсе, болашақта депутаттық сауалға ауызша жауап беру үшін біз үкімет мүшелерін арнайы шақыртуға мәжбүр боламыз. Бұл біздің регламентімізде қарастырылған. Мәжілістің бұл сессиясы бар болғаны 100 күнге созылды. Күзде салық, бюджет, су, сондай-ақ мемлекеттік сатып алу сынды заң жобалары қаралады. Әзірге депутаттар халықпен кездесіп, мұң мұқтажын тыңдайды, атқарған жұмысын баяндайды. Ал мәдениет және архив қызметкерлерінің жалақысын арттыруға күш салып жатқан Ринат Заитов мақтанудың болмысына жат қылық дейді. Мынаны істедім, мынаны істедім, мынаны істедім деп. Егер менің істеп жатқан нәрселерімнің елге тиктей болсын, пайдасы тиіп жатса, маған сонсыз жетеді. Ал оны бұлдап айту, не болмаса одан бір қайтарым алғыс күту, ол менің болмысымдағы нәрсе емес. Мәжілістің 8-ші сайланымындағы алғашқы сессиясы аяқталды. Көпшілік партиялар мен депутаттардың белсенділігіне тәнті боп жатты. Көзге түсе бермегендер де бар. Мәжілісмендерді сіздер тек қана депутаттық сауалдармен, болмаса бір мінберден айтылған сөздермен олардың жұмысын бағалауға болмайды. Көп мәжілісмендер мүмкін публикаға емес, керісінше концептуалды түрде кабинеттерде үкіметпен жұмыс істеп жатқан депутаттар бар. Әрбір депутат өзінің берген халық алдында уәдесі бар, партияның бағдарламасын іске асыру, президенттің бағдарламасын дағы пункттарға жауап беру сияқты. Сол себептен ол мәжілісмендердің тікелей қолындағы жұмысы. Келесі сессияға дейін 2 ай бар. Халық қалаулылары сайлаушылармен кездеседі. Алдағы отырыстарға күш жинап келуде маңызды. Тамыздың басында бұрын алып қойған депутат болмай тұрып алған Түркияға жолдамам бар өзімнің. Солай. Мен өзім спорт саласынан келгеннен кейін шетелде өзім көп шығып тұрамын. Сол себептен маған міндетті түрде шетелге шығамыз. Оны уақытында көреміз. Мен өзімнің алдымда үйде болам. Келешекте заң жобаларын тәуелсіз сарапшылар алдын ала талқылайды. Бірлескен отырыста сөз алған Ерлан Қожанов құжаттың нөлдік оқылымнан өткізілетінін атап өтті. Осылайша маңызды заң жобалары барлық тараптың сүзгісінен өтеді. Мерей Мұратханқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Бұрынғы семей ядролық. Ал енді жаһаннан бірер ақпар. Францияда 3-ші тәулікке жалғасқан тәртіпсіздік салдарынан олимпиадалық бассейн өртеніп кетті. Нысанның бүкіл құрылыс алаңын қара түтін басты. Ашуға булыққан халық елдегі әкімшілік, полиция ғимараттарын өртеп жатыр. Құқық қорғау органдарының 200-ге жуық қызметкері жарақат алды. Ырыққа бағынбай кеткен соң полиция көзден жас ағызатын газ бен су атқыштарды қолдануда. Соңғы мәлімет бойынша 400-ге жуық тұрғын тұтқындалды. Еске салайық, халықтың ашуын тудырған 17 жасар жас өспірімнің өлімі. Полиция талапқа бағынбаған үшін рөлде отырған бозбалаға оқ атқан. Ал наразылыққа шыққандар полицияны жазалауды талап етіп отыр. Ал ел президенті Эммануэль Макрон бүгін жедел дағдарыс штабының отырысын өткізді. Ал Испанияда аса ірі көлемде есірткі тәркіленді. Күдіктілер жүк көлігіне банан тиеп, оның астына 6,5 тонна кокаин жасырған. Жергілікті полицейлердің айтуынша, арнайы операция кезінде 13 адам қолға түскен, қазір олардың бәрі қамауда. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталған. Айта кетейін, тәркіленген заттардың қара нарықтағы құны 223 миллион еуроға бағаланып отыр. Құранды өртеуге рұқсат берген Швецияның НАТО-ға кіруі қиындайды. Ресми Стокгольм бұл әрекетке шұғыл түрде араласып, күдіктілерді жауапқа тартуы тиіс. Түркия вице-президенті Джевдет Илмаз осылай деп мәлімдеді. Ал Түркия сыртқы істер министрі Хакан Фидан мұндай қатыгездікке көз жұмып қарау қылмысқа серіктес болумен пара-пар деді. Бұл оқиға Түркия мен Швеция арасындағы онсыз да шиеленіскен қарым-қатынастың өршуіне әкелді. Бұл арандатушылық жүздеген миллион мұсылмандарға қарсы бағытталды. Діндер арасында алауыздық туғызатын пиғыл болды. Біз Швеция билігінен осыған қатысы бар адамдарды шұғыл түрде жауапқа тартуын күтеміз. Ал ел жаңалықтарына оралайық. Орал қаласының іргесінде алапат өрт шықты. Қызыл жалын Сарыарқа шағын ауданына таяп қалған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше шамамен 5 гектар аумақта құрғақ шөп пен бұта жанып кеткен. Жалынды сөндіруге 66 адам мен 21 бірлік техника жұмылдырылды. Жедел штаб жұмыс істеп жатыр. Мамандар қауіп беті сейілгенін хабарлады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қалада күндіз 33 градус ыстық болды.
Бүгін елге әкелінген шетелдік көліктерді заңдастыру мерзімінің соңғы күні. 5 ай бұрын басталған шара аясында Ақтөбе облысы бойынша 19 мыңға жуық көлік есепке алынып, мемлекеттік нөмір алған. Ал үлгермей қалған темір тұлпар иелері таңнан бері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында жүр. Келушілердің көптігінен соңғы 10 күн бойы жұмыс уақыты таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін ұзартылған. Дегенмен полиция қызметкерлерінің хабарлауынша өтініш беріп үлгермегендер 1-ші шілдеде кейінде рәсімдей алады. Бүгін таңертең келдік. Анда сырттан баса отырып, қазір гос номер тапсырып, жүрсе номер күтеміз. Зартат деп жүріп қалдық та, енді зартпағасын жанталас халықтың бәрі. Поэтому анда отырып төлеймін. Үлгермей қалғандарға енді бұған дейін былтырдан бастап біздер ескерткен болатынбыз. Барлық бұқаралық ақпарат құралдарынан жүруге тыйым салынады Қазақстан Республикасының заңына сәйкес. Сонымен қатар қазір сақтандыру полисі берілмейтін болады азаматтарға. Атыраудың орталығындағы Исатай Махамбет алаңында заңсыз сауда-саттыққа тыйым салынды. Қазір жергілікті әкімдік аумағы 4,5 гектар болатын алаңның 400 шаршы метрден астамын кәсіпкерлік мақсатта пайдалану үшін тендер жариялады. Бұған дейін азаматтар осы алаңда батут, велосипед, балалар машинасын жалға беріп, балмұздақ мақсат сатумен заңсыз айналысқан. Қала тұрғындары да орталық алаңның базарға айналғанын айтып шағымданды. Енді жергілікті билік кәсібиелерінің заңды жұмыс істеуі үшін осындай шешім қабылдаған. Ниет білдіргендер 27 кәсіпкерлік нүктені тендердан ұтып пайдалана алады. 436 квадрат метр бөлігін тендерге жарияланады. Ал басқа ашық алаңы халықтың демалуына ешқандай кедергі жоқ. Ұтып алған адам өзінің орнында тұрады. Жарияланбаған жерге мана машиналар, паровоздар, батуттар қойылған жағдайда полиция қызметкерлері мен кәсіпкерлік бөлімі мен шаралары алынады олардың. Хабарым жалғастырамыз. Павлодар мұнай химия зауытында жоспарлы жөндеу жұмыстары жалғасып келеді. Ел бойынша жанар жағармайдың маусымдық тапшылығын болдырмау үшін ауқымды науқан кестеге сай аяқталуы тиіс. Қазір елде мұнай өнімдері жеткілікті. Бұл туралы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының өкілдері айтты. Мамандар жөндеу жұмыстарымен танысып, өндіріс ошағында жүзеге асырылатын маңызды жобаларды талқылады. Қазір бірнеше өндіріс нысандағы жұмыс жоспарға сай жүзеге асуда. Бұл науқанға 1600-ден астам маман жұмылдырылған. Мониторинг проведенные работы, то есть жөндеу барысы күнделікті бақыланады. Қазір жоспарланған жұмыстың 48% орындалды, яғни мерзімнен бұрын атқарылып жатыр. Ағымдық жөндеу кезінде учаскелердің бәрінде өрт қауіпсіздігі күшейтілді. Қазақстан бойынша жанар жағармай қоры жеткілікті. 500 мың тоннадан астам дизель, 300 мың тонна бензин және әуе керосинінің 100 мың тоннасы бар. Мамандардың айтуынша ішкі нарықтағы жағдай тұрақты. Кәсіпорын өкілдерімен болған жиында қысқы дизель отынын өндіру мәселесі қозғалды. Бұл ретте сутегі шығаратын қондырғы салу жобасы қолға алынады. Осы жобаның жалпы құндылығы 80 миллион евроны құрайды. 25 жылдың аяғына қарай осы жоба аяқталу керек. Бұл жоба бізге не береді? Бұл жобаның арқасында біз қысқа немесе арктикалық дизельді шығара бастаймыз. 160 мың тонна көлемінде. Сондықтан бұл жоба өте маңызды, оған енді 2-3 жыл керек. Сонымен қатар бас қосуда мұнай химия зауытын әр 3 жыл сайын жөндеу керектігі айтылды. Ұлттық компания басшысы қауіпсіздік шараларын ескере отырып, өндіріс орнын жаңғырту жұмыстарын мерзімнен бұрын аяқтау мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Естеріңізге сала кетейік, зауыттағы жоспарлы жөндеу 19 шілдеде аяқталуы тиіс. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Электросамокат жүргізушісі ереже бұзса, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Оған 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Енді самокаттың қозғалысы заңмен реттеледі. Мемлекет басшысы жол жүрісін ұйымдастыру мәселелері бойынша заңға қол қойды. Елде электросамокат ең көп қала Алматы. Бұдан былай оны тізгіндегендердің жүруі қалай бақыланады? Тілшіміз Қарлығаш Қайыпбекованың бейнематериалынан толығырақ.
Алматыда мобильді көлік құралдарының пайда болуымен жол қозғалысы күрделене түскені мәлім. Жыл басынан бері самокаттың салдарынан 10 көлік оқиғасы болған. Осынша тұрғын зардап шегіп, бір адам көз жұмған. Енді заң бойынша самокат шағын электрлі көлік құралына жатады. Жолдың оң шетімен ғана жүреді. Оның өзінде ең жоғары жылдамдығы сағатына 25 шақырымнан аспауы тиіс. Ал жаяу жүргіншілер жолымен жүретін болса, сағатына 6 шақырым жылдамдықпен қозғалуы керек. Ең бастысы бұдан былай 18 жасқа толмағандар мен жүргізуші куәлігі жоқ азаматтарға самокат тебуге рұқсат етілмейді. Бұл өзгертулер нәтижесінде еліміздің ең ірі мегаполисі саналатын Алматының жол қозғалысы, жол қауіпсіздігі және басқа да ахуал тұрақтанады деген сенімдеміз және осы көлік құралын тізгіндейтін азаматтарға жауапкершіліктің көзделгені өте жақсы, өткені басқа жол жүру процесіне қатысушыларға жауапкершілікпен қарап, олардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндірмейтіндей іс-әрекеттер жасайды. Сондай ақ бекітілген заңға сәйкес самокат тізгіндеген азамат түймеленетін арнайы бас киім кию керек. Оған қоса түнгі уақытта жүргенде жарыққа шағылысатын киімі мен саты болуы тиіс. Айта кетейік, Франция, Швеция, Голландия сияқты мемлекеттер самокаттан бас тарта бастаған. Мәселен, Стокгольмде жаяу жүргіншілер жолымен самокатпен жүруге болмайды, ал Париж одан мүлдем бас тартқан, жалға беруге тыйым салынған. Голландияда дәл осындай самокат заңсыз саналады. Қоғам белсендісі Бектор Қисықов бізде де қауіпсіздік мәселесі басты орында болуы тиіс деп санайды. Негізі мен ойлаймын, оларға арнайы жол болу керек деп ойлаймын. Экологтар айтады, вот самокаттар өте мына пайдалы, себебі біздің ауаны сақтайды, біздің ауа райына жақсы деп. Біз жаяу жүретін адамдар, біз миллион адамбыз. Біз ауаны сақтамаймыз ба? Біз де ауаны сақтаймыз. Сондықтан бірінші адам жайлы ойлау керек. Адам қалай жүріп жүр? Адамға ол қауіпті ма, қауіпті емес пе? Сол жақтан қарағанда меніңше ол жағынан мен мына заңды қолдап тұрмын. Айта кетейік, жыл басынан бері елімізде самокатқа қатысты 40-тан аса оқиға тіркелген. Самокат тебушілерге арналған заң 60 күннен соң күшіне енеді. Қырлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, Сұлтан Бисекенов, Хабар 24, Алматыдан. Жезқазған музейінде сақтаулы тұрған көне домбыралар көрмеге шығарылды. Дүлдүл әншілер мен дәулескер күйшілердің қолтаңбасы қалған мұраларды алғашқы болып өнерпаз жастар тамашалады. Шеберлер тарихи ғасырдан асатын ұлттық аспаптар жайлы жұрт біле бермейтін деректермен бөлісті. Күйшілік мектебіне байланысты Қазақ даласында домбыраның жасалу ерекшелігі де сан түрлі. Жезқазған музейінде негізінен арқа ән мектебін қалыптастырған өнерпаздардың домбыраларының көшірмесі сақталған. Аса маңызды жәдігерлердің қатарында атақты әншілердің де домбырасы бар. Бұл домбыра біздің музейіміздегі осы этнографиялық коллекциядағы көне жәдігерлердің бірі. Арнайы төкпе ақын Орталық Қазақстаннан шыққан Жапақов Маясарға тиесілі. Яғни қос шекті көріп тұрғандарыңыздай қайынынан салынған домбыра. Бұл домбыраны бізге 1985 жылы Жапақов Маясарын ұлы Әбдіқұл тапсырған болатын. Зерттеушілер домбыра аспабы осыдан 4000 жыл бұрын жасалған дейді. Өнерпаздардың қабілетімен тыңдарманның талғамына орай қазір бізге жеткен сипатына дейін көптеген сатыдан өтті. Көрмеге қойылған көне домбыралардың түрлері жайлы жас өнерпаздарға шеберлер ақпар берді. Жалпы біздің Қазақстанның әр өңірі домбыраны әртүрлі жасаған, яғни өздерінің орындаушылық дәстүрімен қатар шеберлерінің жаңағыдай қыр-сырын өте маңызды болған осы әр домбыраға қарап. Ал жалпы домбыра әртүрлі жасалғанымен оның бөлшектері ортақ. Бұл осындағы ең көне домбыра, Қарағайдан шабылған. Музей қызметкерлері 1980 жылы Ұлытауға шыққанда экспедиция кезінде ауыл азаматы табыстаған көрінеді. Нақты қай жылы жасалған белгісіз. Зерттеушілердің пайымдауынша, бұндай формадағы домбыралар 19-шы ғасырдың 20-50 жылдарына тән көрінеді. Қазақпен бірге жасап келе жатқан ұлттық аспапты үйренбес бұрын тарихын білу маңызды дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан көрмені алғашқы болып жас домбырашылар тамашалады. Алдағы уақытта жастардың қатысуымен түрлі тәрбие сағаттарын өткізуде жоспарда бар. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Қытайлық премиум санаттағы Хонгчи бренді енді Қазақстанда да сатылады. Су жаңа модельдер шілдеден бастап ұсынылады. Елдегі ресми өкіл Ауыр компаниясының айтуынша 65 жылдық тарихы бар бренд отандастарымыздың көңілінен шығады. Хонгчи брендінің ел аумағында сатылымға шығатын модельдері туралы тілшіміз айтып береді.
Хонгчи бренді China Fau Group компаниясының премиум және люкс санаттағы көліктері. 65 жыл бұрын конвейерге түскен марка әлі күнге дейін танымалдылыққа ие. Бренд дәстүрлі шығыс және әлемдік мәдениеттің тектілігі талғампаздығына басар назар аудартады. Көліктер заманауи технологиямен жабдықталған және сапасы әлемдік стандартқа сай екен. Оған қоса, Хонгчи Қостанайдағы Аллюр зауытында құрастырылып, еліміз бұл брендтің алғашқы өндірістік серіктесі аталмақ. Нашим флагманом является электрический. Осы брендтің мақтанышы EHS-9 электроллер жол талғамайтын көлік. Күйткені автомобиль компанияның озық технологиялар көрсеткіші саналады. Көлік толық жетекті 551 ат күші бар электрлі қозғалышпен жабдықталған. Алғашқы 100 шақырым жылдамдыққа 4 секундта жетеді және толық қуатпен 500 шақырымнан аса жүреді. Бұл бренд бұрын тек мемлекет басшыларына, жоғары лауазымды қызметкер мен дипломаттарға арналған. Бүгінде Хонгчи бренді әлемнің 13 елінде ресми сатылады және сұранысы жоғары. Дегенмен әлі де ашық сатылымға шықпаған көліктері бар. Қазақстан нарығында 4 түрлі үлгі ұсынылады. Олар люкс санаттағы H9 седаны, премиум санаттағы H5 көлігі, толық электрлі EHS9 жол талғамайтын және HS9 деп аталатын кроссовер сатылады. Мысалы, EHS9 электрлік көлігі E-Design Awards 2023 премиясының жүлдегері. Жалпы, биылғы жылдың 1-90-ында Қытай әлемдік көлік экспорты бойынша көш бастады. Бұл қытайлық көліктердің сапалы әрі қол жетімді екенін көрсетеді. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Мінекі қадірлі көрермен, әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Басты ақпараттарына әр шаңырақтың төрінде қосылуыңыз.